Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер? Біз сіздермен қазір саяхат туралы әңгімелесеміз. Жалпы, қазіргі уақытта жастар, үлкендер саяхаттауға көп көңіл бөледі. Өйткені, әлемдегі қызықты, әдемі жерлерді көріп, өздерінің зейіндерін арттырады. Кез келген қалада, кез келген мемлекетте сол елді көрсететін, сол елдерде атақты болған жақсы жерлер бар. Мысалы, олардың ішінде бақтар, бақшалар, түрлі ғимараттар, діни орындары және көпірлер бар. Астана қаласындағы туристердің ең көп баратын орындарының бірі Әзірет Сұлтан мешіті. Жалпы, бұл Әзірет Сұлтан мешіті 3 қабаттан тұрады. Әр қабатта ғибадатхана залдары, неке қиюға, дәрет алуға арналған бөлмелер бар. Мешітте ерлерге арналған 4000 адамдық намаз залы, халыққа қызмет ету орны, әйелдерге арналған 1000 орындық намаз залы бар. Жалпы классикалық ислам стилімен жасалған құрылыс өзінің аумағы 20,6 000 шаршы метрді құрайды. Бұл мешіт 2012 жылы 6 шілде күні салтанатты түрде ашылған. Сіз осы мешітте болдыңыз ба? Сонымен қатар Астана қаласында бірнеше тағы да мешіттер бар. Егер сіздің қолыңыз тиіп жатса, осы мешіттерге барып, қазіргі уақыттағы құрылыс әлеміне зер салсаңыз жақсы болады.